Құрылыс материалдары өзімізде өндіріле бастайды. Керамикалық плита, газоблок, жылу, оқшаулағыш материалдар мен панельдерді алдағы уақытта шеттен тасудың қажеті болмайды. Машина жасау саласына қатысты да оң өзгеріс. Көліктерге қажет бөлшектердің біразы өзімізде жасалмақ. Осылайша отандық өнеркәсіптің көкжиегі кеңейеді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаевтың айтуынша, 700-ден астам индустриялық жобаның тізімі жасақталды. Мемлекет кәсіп бастауға ниеттенген бизнес өкілдері мен инвесторларды қолдауға дайын. 131 индустриялық жоба жүзеге асып, 38 мың жаңа жұмыс орны ашылады. 700-ден астам жобаларды дайындадық. Құны 20 триллион теңгеден сомасынан асып отыр. Біз 38,4 миллиард теңге ақш долларын сырттан импорттайды екенбіз. Ол елге машина жасау, өздеріңіз көріп отқандай, ол химия өнеркәсібі, ол қара металлургия, жеңіл өнеркәсібі, құрылыс материалдары, осындай ірі жобаларды іске асыру керек біз. Біз алдымызда осы 5 жылдың ішінде осындай мақсат қойып отырмыз.